Таңғы сағат 8. Садикке баруға дайындалып тұрмыз, иә. Қазір апайлар келеді, разгрузкамен алып кетеді. Сен не деймін? Че там, Акаш, желаниең қалай садикке? А? Желаниең қалай? Нормально, да? Садик ұнай ма? Қалай, нормально ма, қызым? Могыш? Сұрақ қоймашы, қалай да мақұл сұрақ қойасың ба? Айтшы, Могыш. Жаңағынды айтшы, не дедің? Могыш, жаңа не дедің, айтшы. Осы айтсай. Қош дауысын шығарып айтсай. Неғып кешігіп жатыр? Апайларың кешігіп жатыр ғой. Жаңа не дедің, Могыш? Сұрашы, айтшы. Екеуің дауыстап, екеулерің дауыстап бірге айтыңдаршы, кәне. Могыш, айтсай. Байқамай кетіп қалған жақты. Байқамай кетіп қалған сияқты. Кім? Азамат. Апайларың ба? Могыш, жаңа не айтқан едің? Айтсай. Айка, айтшы. Жаңа не деп айттыңдар? Құдай, садикке бармай қояйын деп. Құдай, садикке бармай ақ қояйын дедің ба? Иә, анау мынау айтты, Мариям. Мариям ба? Ұшақпен барамыз ба? Ұшақ ұшып кетіп бара жатыр. Мама, ұшақпен барамыз ба? Ұшақпен барамыз ба? Садикке ма? Давай, давай. Кетіп кеткен ғой. Кетіп кеткен? Кел, тоқта. Сынып қалыпты ғой, мам. Сынып қалыпты. Магуш, жаңа не дедің сен де? Айтшы. Магуш. Ей, Құдай, садикке Айтшы. бармай қояйын. Жаңа не дедің? Ана үшке бөлініп Қазір ашып тұрған беремін. жоқ қой, екіге бөлініп тұр ғой. Айтшы, маған қара. Жаңа не дедің? Жаңа не дедің, айтшы. Че там, қуаныштысыңдар ма? Апайларың көріп кетті. Қыздарым, че там, не айтасыңдар? Құдай естіп ма? Ха? Құдай тілегіңді естіп қойды ма? Айтшы. Бір нәрсе айтайын деймін. Құдай тілегіңді естіп